Осы қыс оңдырмады. Қары, жаңбыр, көктайғақ тас жолдарды талқандады. Бойына қатқан мұзды көтере алмай талдар бұтақтарынан айырылды. Төбемізден тартылған коммуналдық сымдар үзіліп салбырап тұр. Бұл қаланың көне бөлігіндегі көріністер. Қазір қай тарапқа бас бұрсаңда дәл осындай картина. Жек тастар, темір қоршаулар, жарнама тақталары қарабалшықтан көрінбейді. Ғимараттардың қасбеттері айғыз-айғыз. Үйлер маңындағы қоқыс жәшіктерінің айналасы да адам көргісіз. Лай батпақты кешіп жүргісі келмейтін тұрғындар қоқыстарды жәшікке жеткізбей қалдырады. Үлкендер мұндай мәдениетсіздікке жастарды кінәлайды. Жастар, кінә бәрімізден дейді. Ой, жоқ, көңіліміз толмайды. Мен мына заречный бірде тұрамын. Қолымда қағаздарым бар, бәрі дайын. Вот бүкіл бастықтарға кіріп шықтым. Бармаған нем жоқ, бастығым жоқ. Жол салынбайды. Мына қазір деген мына қар еріп атқанда, қарда ерді, қармен бірге асфальтта ерді. А біздің көшеде мен кеше звондадым. Ана қар шығар дедім, қар шығарған жоқ. Суды сорып алып кетеміз де, суды да сорып алып кеткен жоқ. Тек адамды шаршатады да осы деген. Не үшін біздер налог төлеп отырмыз? Әй көке, сіздің көшеде жол жоқ қой. Емін болса мына налог төлемей деп атап атқан адам жоқ. Бәрі төле, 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 төлегенде не пайда? Қарау керек қой. Адамдар халық өзіне қарау керек. И үстінен де қарайтын тазалықтар қазір жерде мусоркалардың қасына барсаң шашылып жатады далаға. Соны тазалайтын жаңағы мекемелер жоқ мысалға. Суботы воскресенье тазаланбайды. Бағаденікке келгенде толып қалады соның бәрі дейтіндер. Шашылып соның бәрі тазалыққа жатпайды ғой. Бүкіл даже центральный көшенің өзінде вот Әбілқайыр ханның арт жағына барыңдар, панорама магазин дегендердің вообще невозможно жүруге да ешқандай. Пластиковые бутылки, мусор шашылып жатыр, айтатын енді оның сөз жоқ. Тазалық жоқ қой, жоқ, жоқ. Оның несін сұрайсыңдар? Сұрайды. Акимат жауапты. Өзіміз халықтың сана сезімі де азғантай ғой. Мысалы көздері ағарып, ипотекаға сондай үй алады. Сол үйдің подъездіне 2-7-тен кейін басып көр, адам тұратын жер жоқ. Ит байласа тұратын жер жоқ. Ауасы лас, және де мусорларды әрбір жерге шашып кете береді. Және де дачыларымыз не болады? Дача суға атып жатыр. Сосын адамдар мусорын ішіне тастамайды, баклашка салатын өзіне арнайы бар, оған тастамайды ешқайсысы. Дачыда да бәрі лақтырып тастай береді. Мен қазір ана мусорға или ана жер остановканың қасындағы лақтырамын. Мусорға. Или үйіме барамын, мынаны үйіме барып жеп барамын. Мусор екі бастан, ана жер мына жерде бәрі шашылып жатыр. Оны старать етіп өздерінше жинайды, бірақ халықтың өзі де виноват бір жағынан. Енді жәшіктер қояды, үйтеді, бүйтеді, но аккуратно. Түкірмей, нетпей, шашпай, ана жерге сал деген жерге салуға болады ғой. Жоқ, ана жерге мына жерге ана кеше су тағысын көріп жатырмын. Судың бетінде қаншама поклашка. Соның барып лақтырып жатқан әкім емес қой. Біздер ғой лақтырып жатқан. Остановкадегі мусор салатын жәшікке. Барғал балаларға енді өзін өзі ата ана тәрбиені көру керек. Көшеде жаңағы лақтырмау керек, шемішке шақ қойды жаңағы. Сигарет лақтырып кетеді жаңағы жер жерде сондайлар көп. Оқиғалар болып жатыр ғой. Ей, оны деген білмеймін, қалай адам баласы өзгеретінін оған деген. Постоянно айту керек пе екен школда балдарға кішкентай кезінен? Үйден әке шеше столдың басында отырғанда балдарға айтып отыру керек. А басқа қалай оны? Сен басында ми болмаса оны кім сенің басыңа ми салып береді? Адам баласына әке шешесі үйрету керек үйде. Жыл сайынғы қайталанып тұратын жағдай бұл. Көктем шығысымен жаппай тазалыққа жұмылуымыз да заңдылық. Ертеңнен бастап ақтөбеліктер айналаны ретке келтіруге кіріседі. Біз барлық ақтөбеліктерді қаламызды тазалауға, тиісті санитарлық жағдайға келтіруге, жасыл желегін қалыптастыруға белсенділік танытып, атсалысып жаппай қатысуға шақырамыз. Елді мекендер, тас жолдар бойы, қала көшелері, жеке тұрғын үй секторлары мен көпқабатты үй аулалары маусым айына дейін мұнтаздай кейіпке енуі тиіс. Полигондар күл-қоқысты тегін қабылдайды. Айман Болатқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік.